Міндетті медициналық сақтандыру осы бір маңызды жобаның басталуына да 2 айдай уақыт қалды. 2017 жылдың шілдесінен жұмыс берушілер мен жеке кәсіпкерлер төлем жасауға тиіс. Ал өзге топтар бағдарламаға 2018 жылы қосылады. Әріптесім Ердәулет Байдуллаевтың репортажы. 2017 жылдың шілде айынан бастап жұмыс берушілер қызметкерлер табысының 2% көлемінде сақтандыруға аударым жасайды деп жоспарланған. Ал мемлекет әлеуметтік топтар үшін ең төменгі жалақының 4%-ын төлемек. Десе де бұл көрсеткіштер төмендеуі мүмкін. Қазір парламентте заңға өзгеріс енгізу жайы талқылануда. Жоспарланған төлем көрсеткіштері келесідей. Мемлекеттің әлеуметтік топтар үшін жасайтын төлемі 3,75%-дан басталады. Кейіннен, яғни 2023 жылы оның көлемі 5%-ға дейін жетеді. Жұмыс берушілер осы жылдың шілдесінен бастайды дедік. Оның көлемі қызметкерлер табысының 1%-на тең болады. Ол сатылай өсіп, 2022 жылы 3%-ді құрауы тиіс. Өзін-өзі жұмыспен қамтушы тұрғындар 2018 жылдың басынан бастап ең төменгі жалақы мөлшерінің 5%-ын төлейді. Бұл өзгерістер аясында кезеңдік ауысу қарастырылған. Демек 2020 жылға дейін сақтандыруға қатысалмайтын тұрғындар үшін мемлекеттік кепілді медициналық көмек көрсету сақталады. Сондай-ақ амбулаторлық емханалық қызметте қолжетімді болады. Шұғыл көмек түрде бұрынғыша қалдырылды. Жеке кәсіпкерлер және өзін-өзі жұмыспен қамтушылар медициналық сақтандыру төлемін банк, сондай-ақ Қазпошта бөлімшелері арқылы жібере алады. Ал ауылдық жерде мұндай мүмкіндік жоқ кәсіпкерлер аудан орталығында бірнеше ай үшін алдын ала аударым жасауларына рұқсат. Сонымен парламент депутаттарының талқылауына берілген құжатқа сай міндетті медициналық сақтандыруға жасалынатын төлем көлемі келесіде. Мемлекеттің әлеуметтік топтағы бір адамға ажырататыны ай сайын 5000 теңге, ал жұмыс берушілер үшін 2, жеке кәсіпкерлер үшін 3000 теңге шамасында. Ең азы өзін-өзі жұмыспен қамтушылар ол 1414 теңге. Ердәулет Байдуллаев, Қанат Әбілдин, Наурыз Базаров, қорытынды жаңалықтар.